Ал, қайырлы таң, құрметті көрермендер, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жайғасайық, диванда әңгімені жалғастырайық. Осы Әселдің осындай жаман жұлдызды қонақтар келсе ғана суретке түсіреді. Сторисіне салады. Диванның дәл ортасына жайғасыңыз. Ал, қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгінгі таңғы хабардың жұлдызды қонағы республикалық байқаулардың жеңімпазын, керемет әнші, эстрадамыздың жарық жұлдызы, сондай керемет дауыстың, таланттың иесі Айри. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдің. Қалайсың? Қош келдік. Күшті, керемет, көңілді, күшті. Асқат жаңа таныстырған кезде аққу деп бастап таныстыруым керек. Иә, аққу деу керек. Иә, біздің көп көрерменіміз хабар арнасында болған маска шоуындағы аққу болған мінекей осы Айри. Баба, Айри сені кән әрең дегенде шақырдық қой бағдарламамызға. Иә, неге? Білмеймін. Ана шақырамыз, бірін шақырамыз, келмейсің, келмейсің. Мәссаған. Бірінші рет естіп отырмын негізі. Сол кеше қазір нақты кірісіп осы біздің таңғы хабарға Айри шақырайықшы деп кеше шақырды. Қош келдің тағы да. Қош келдік. Осылай ерте оянатын мен әлде ерте оятып жібердік па? Жоқ, ерте оянамын негізі. Ерте оянып таңғы жаттығу жасап тауға қарай шығып кетіп емеспін. Әрі бүгінгі тақырып, жалпы тақырыпқа бірден көшейік, фобия туралы болып жатыр. Айридің фобиясы қандай? Неден қорқады? Негізі фобиям бар, екі фобиям бар, клаустрофобия, және де биіктен қорқам. Биіктіктен қорқам, ә? Біріншісі қандай дейсің? Клаустрофобия. О деген андай тығыз жерде, андай лифт болса, қамалып қалсам, қатты қорқам сонда. Кеңістік аз жерлер, иә? Кеңістік аз жерде, терезе жоқ жерде, жабық жерде. Иә, иә, иә. Одан биіктіктен, иә? Иә. Іштеңеден қорқпа. Барлығы жақсы болады. Ол қорқыныштар жеңуге болмай ма? Болады, негізі карантинде біз тауға шықтық. Сол биіктіктен сол өзімнің қорқынышымды жеңіп алдым. Кәдімгідей. Онда биіктіктен қорқуды алып тастайық та енді. Бәрібір қорқамын негізі. Бәрібір бар, иә. Енді шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Сол маска шоудан кейін қандай да бір тағы да байқауларға шақыртулар түсті ма? Енді басқа әлемдік маска шоуларға шақыртулар түсті ма? Жоқ, негізі байқаулар өте көп шақырады. Бірақ енді карантин, бізде карантин ғой, содан кейін енді кішкене қиынырақ болып тұр. Бара алмай қалдым екі байқауға, бірақ дегенмен енді жоспарда бар. Және де енді шығармашылықта өте көп жаңалықтар бар. Жақын арада тағы жаңа әндерім шығады. Әндерім шоу жатыр, мут видео шықты, жалпы тоқтаймай, әнді кәдімде жұмыс істеп жатыр. Жалпы әншілердің фобиясы қатты қорқатыны қартаюдан қорқады. Жоқ, менде сонда жоқ. Қойш? Әдемі қартаю бар ғой негізі. Әншілер танылмай қалудан қорқатын шығар енді? А, жоқ, танымай қалудан емес, енді Айри танымал болды ғой қазір қазақстанның жарық жұлдызы. Сол танымалдықтан айырылып қалам ба деп қорқатындар бола ма? Болады. Бірақ мен әлі сондай нем, сезім жоқ сондай. Сезім жоқ па? Мен әлі де талай белестерді бағындырамын дейсің. Өз-өзіңе сенімсің ғой жалпы, иә? Бар, иә. Енді әрине дауысың барлық керемет, өзіңе сенімді боласың ғой. Басқа не жаңалық болады? Жалпы сол шығармашылықтан тоқтамай, кәдімгідей жұмыс жасап жатырмын. Және де жақын арада енді қазір мен келісім шарт қойдым. Бір күшті жұмысқа оны қазір әзірге айта алмаймын. Айтшы. Болмайды. Бірақ ол керемет жаңалық, мүмкін келесі кездескенде айтамын. Әбізәтені. Бағана бір көрерменіміз былай деп жазыпты. Мен өмірлік серігімді, өмірлік жарымды таба алмай қалам деп қорқам деп жазыпты да. Досым ғой просто. Иә, одан сұрақ қоймадым. Қатты араласамыз. Иә, мақұл, осы сұрақты мен мүлдем қоймаймын, жауап тастаймын. Саған содан қорқу керек дейсің ғой. Тағы да қандай әндер жазып жатыр? Жаңалығыңды айтсай енді. Мут видео дейсің. Ол сонда бейнебаянның бір түрі ғой, иә? Қандай осындай? Ешкім істеген жоқ болғаны біздің эстрада? Жоқ, бәрі істеп жатыр ғой. Қазір негізі ол тенденция ғой. Оны енді кәдімгідей шығын жағынан тиімді ғой деймін, иә? Аса шығын жоқ. Тиімді, және де енді ол андай нені әнді продвигать етеді де кәдімгідей. Сол үшін жасалынады. Сол мут видео, екі мут видеом бар. Сағыну деген, сағынам деген әні, Бейбіт Қорғанның әні түсірілген мут видео и жаңа әнім Өкпелі сезім деген. Сержан Бақытжанның әні.
Ал енді фобия көбіне әйел адамдарда жиірек кездеседі дейді. Сонымен келісесің бе? Адамға байланысты мен солай ойлаймын. Фобия көп адам жыланнан қорқады, білесің бе? Мен жыланды жақсы көремін. Қойш? Жылан жыланнан қорқпайды дейсің. Жаны деп па? Я негізі солай. Мен бейнебаянда жыланмен түскен болатынмын және де Кәмшат Жолдыбаев бір сахнада өнер көрсеттік. Сол жақта енді екі жыланмен кәдімгідей сахнада болдық. Ау, қандай керемет. Енді Айри сені шақырғаннан кейін бір ән міндеттерді сұраймыз. Әрине. Ән айтамыз ба? Әрине. Енді біздің таңғы хабар бағдарламасының көрермендеріне өзіңнің тілегің болса, одан кейін сені керемет ән сұраймыз. Біздің микрофондарымызға қайда екен? Мен қазір алып беремін қазір. Болды онда. Енді баршаларыңызға қайырлы таң. Күндеріңіз сәтті өтсін, ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Асхат, Айнұр ханым, үлкен рахмет шақырғандарыңыз үшін. Келгеніңіз үшін рахмет. Таңғы хабарларыңыз керемет, кәдімгідей көңіл көтересіздер халыққа. Тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет.